Мен, Саматай Әлішер Мақсатұлы, Қазхром кәсіпорнының жұмысшысы ретінде жаңа Конституция жобасын қолдаймын. Бұл жоба жай ғана заңға енгізілген өзгерістер емес, бұл мемлекетіміздің дамуына үлкен серпін беретін, әділеттілік пен жауапкершілікті қамтамасыз ететін нақ бір қадам деп санаймын. Жаңа Конституцияны қолдау бұл тұрақты, қауіпсіз және өркениетті дамыған Қазақстанды қолдау болып саналады. Сол үшін де елімізде болып жатырған жағдайларға бей-жай қарамай, ортақ болашағымыз үшін дұрыс таңдау жасайық. Сол үшін де референдумға қатысып, азаматтық ұстаным танытуға шақырамын. Біздің бүгінгі дауысымыз ертеңгі Қазақстанның берік негізі. Мен Убайтжанов Мирас Кадырбаевич, Газпром компаниясының қызметкері. Біз, өндіріс саласының өкілдері, ұсынылып отырған жаңа Конституция жобасын еліміздің дамуы тұрғысынан маңызды құжаттардың бірі деп қарастырамыз. Онда заң үстемдігін нығайту, азаматтардың құқықтарын қорғау және әлеуметтік кепілдіктерді жетілдіру сияқты бастамалар көрініс тапқан. Біз бұл өзгерістер қоғамның тұрақты дамуына ықпал етеді деп сенеміз. Әр азаматтың пікірі мен таңдауы маңызды. Сондықтан алдағы референдумға қатысып, ел болашағына қатысты өз ұстанымыңызды білдіруге шақырамыз. Болашағымыз өз қолымызда.